Атырау қаласында Корея Республикасының құрметті консулдығы ашылды. Бүгінде мұнайлы өңірде кәріс капиталының негізінде қызмет етіп отырған 6 кәсіпорын бар. Атырау мен Корея арасындағы тауар айналымы 300 миллион долларды құрайды. Консулдықтың ашылуы кезінде тараптар әріптестік қарым-қатынасты күшейтіп, медицина, ауыл шаруашылығы және мұнай саласында бірлесе жұмыс істеуге мүдделі екендіктерін жеткізді. Before coming here, I just thought that Atrau is a small. Бұл Қазақстандағы Корея Республикасының ашылып отырған екінші консулдығы. Мұндай қадамдар екі ел арасындағы әріптестік қарым-қатынасты нығайтатыны сөзсіз. Бүгінде Қазақстанда Кореяның 4 ірі компаниясы жұмыс істейді. Біз алдағы уақытта сіздің елде бірлескен компаниялар ашып, экономикалық байланысты күшейтуге құлықтымыз.